Алматыда рухани жаңғыру және бұқаралық мәдениет сын тегеуріндер мен келешек тақырыбына арналған басқосу өтті. Оған мәдениет саласының өкілдері, суретшілер, киносыншылар мен өнер адамдары қатысты. Қоғамдық құндылықтары өскелең ұрпақ бойына сіңіруде мәдениет пен өнер айрықша рөл атқарады. Ол ұлттық идеологияның қалыптасуына ерекше ықпал етеді. Сондықтан елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасының кезең-кезеңмен іске асыруда осы мәселеге назар аудару керек дейді өнер қайраткерлері. Әсіресе кенжелеп қалған авторлық сахна өнерін балалар мультфильмі мен деректі киноны дамытуға қаржылай қолдау қажет. Бұдан өзге әлеуметтік тақырыптарды қамтитын халықтың рухани сұранысына сай болатын жобаларды көп бейту керектігі айтылды. Дөңгелек үстеліміздің негізгі мақсаты бұл біздің мәдениетіміз негізі қай бағытта дамып келе жатыр, оның жалпы әлемдік деңгейінде бәсекеге қабілеттілігі қандай, оның негізі жаһандануға оның жағымсыз жағдарына төзімділігі қандай, негізгі осы тақырып бойынша өнеріміздің қазіргі жағдайын талқыға салу, ой бөлісу